Ұлттық қауіпсіздік комитеті солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментімен бірлесіп лаңкестікке қатысы бар 5 күдікті адамды ұстады. Барлығы Қазақстанда тұрып жатқан шетел азаматтары. Олар халықаралық лаңкестік ұйымымен сыбайлас болуы мүмкін деген күдікпен қамауға алынып отыр. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің хабарламасына сүйенсек, ұсталған азаматтарды енді елдеріндегі құқық қорғау органдарына беру мәселесі қарастырылып жатыр.